5000-нан астам оқушының қашықтықтан білім алуға арналған электронды құрылғысы жоқ. Ол ма, қала бойынша 54 ұстаз жеке компьютерге қол жеткіз алмай отыр. Осы және басқа да өзекті мәселелер бүгін қала аппараты мәжілісінде талқыланды. Алдағы оқу жылының бірінші 90-ы қашықтықтан оқытылады. Тек қалаға қарасты Қараөзек, Айнагүл, Бірғазан, Талдаралы елді мекендеріндегі білім ошақтарында дәстүрлі түрде сабақ болады. Қалған мектептерде бастауыштың оқушылары үшін кезекші сынып ұйымдастырылады. Биыл 7,5 мыңдай бала бірінші сыныпқа барады. Мамандар қашықтан оқытуға байланысты сараптама жүргізіпті. Нәтижесінде 5000-нан астам оқушының электронды құрылғысы жоқ екені белгілі болды. Сабақ беретін мұғалімдерінде жеке компьютері болуы шарт, алайда 54 мұғалім бұл талапты орындай алмайды. Электронды құрылғысы жоқ 5110 оқушыны компьютерлік техникамен қамтамасыз етуге тиісті жұмыстар ұйымдастырылуда. Атап айтқанда, саладағы үнемделген бюджет есебінен 795 планшет алуға қаржы бағытталуда. Сондай-ақ мектеп балансындағы компьютерлер уақытша пайдалануға берілетін болады. 63243 оқушы интернетпен және ұялы байланыспен қамтамасыз етілген. Интернетпен қамтамасыз етілмеген 2418 отбасын мектепке жол акциясы аясында демеушілер есебіне мобильді интернетке қосу жұмыстары қарастырылды. Атана тарапына мәселе болып тұрған Сол жағалау, Саяхат, Сабалақ, Бәйтерек мөлтек аудандарында интернет жылдамдығы аз. Қала басшысы бұл мәселелерді тез арада шешу үшін сала мамандарына тапсырма берді. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарламалармен жөнделіп жатқан мектептердегі құрылыс сапасын бақылап, уақытылы аяқтау қажеттігін ескертті. Аз ғана уақыт қалды. Міндетті түрде 20 тамызға дейін біту керек. Сіздер ойламау керек, жаңа бірінші 42 күні білім күні оқу процесі жаңа онлайн режимінде өтеді, асықпау керек деген ой болмау керек. Сол мектеп басшыларына да сұрады, балабақша меңгерушілеріне де бәріне де айтылған. Сіздерде күнде бұндай жұмыстар жүріп жатқан жоқ, жылда жүріп жатқан жоқ. Сол себептен бастан аяғына дейін өздеріңіз болыңыздар.